Хабарымызды жалғастырамыз. Алдағы демалыс күндері карантин талаптары күшейеді. Бас санитардың қаулысына сәйкес шектеулер тек жұмыс күндері кезең-кезеңмен жеңілдетіліп отырады. Ал демалыс күндері сақталған ережеге тоқталсақ, қоғамдық көліктер жүреді, тек саны шектеулі болмақ. Жаса 65-ден асқан адамдар көшеге шықпауы тиіс. Сауда үйлері және ойын-сауық орталықтары, азық-түлік емес және жабық жердегі азық-түлік базарлары, косметологиялық қызмет көрсететін нысандар, спорттық-сауықтыру орталықтары, қоғамдық моншалар, білім беру мекемелеріндегі түзету кабинеттері, ашық аттракциондар жұмысын тоқтата тұруы тиіс. Қоғамдық тамақтану орындары тек жазғы террасалармен шектеледі. Ал Алматы тұрғындарына демалыс күндері ұлттық парктерге баруға, тауға шығуға тыйым салынады.